жамбыл облысы мен ресей федерациясы ленинград облысы арасындағы ынтымақтастық арта түспек бүгін екі аймақтың басшылары меморандумға қол қойды өңір әкімі нұржан нұржігітов бастаған жамбыл облысының делегациясы жұмыс сапарымен ресей федерациясының санкт петербург қаласына барды жұмыс сапары аясында облыс әкімі ленинград облысының губернаторы александр дрозенкимен кездесті өз кезегінде өңір басшысы ленинград облысының губернаторына ризашылығын жеткізіп екі ел емес өңірлер арасындағы өзара тиімді ынтымақтастықтың кеңе түсетініне сенім білдірді 2021 жылы жамбыл облысымен Ресей федерациясы сарасындаға тауар айналыма 263-те 2 миллион ақш долларын құрап. 2020 жылымен салыстырғанда 43 та пайызға артқан. Оның ішінде экспорт 45-те 1 пайызға өсіп, 76-та 3 миллион ақш долларын. Ал импорт 38 де 4 пайызға өсіп, 186-та 9 миллион ақш долларын құраған. Ресейге бізден экспортталатын негізгі тауарлар, минералды және химиялық тұңайтқыштар, биоорганикалық химия өнімдері, феро көкөністер болса көршілден елден негізгі тауарлар қатарына қара металл бұйымдары мен тоқыма материалдары жатады елдер арасындағы тауар айналымы артады деп ойлаймын бұл үшін екі тараптың да мүмкіндіктері жеткілікті Өңір аралық деңгейдегі ынтымақтастықта да нығайта түсу маңызды біздің облыста көкөніс жеміс ет өнімдерін жеткізуге қамтамасыз ету үшін барлық жағдай жасалған жамбыл облысы екіжақты ынтымақтастыққа негізделген бағдарламаларды жүзеге асыруға мүдделі деп атап өтті нұржан нұржігітов кездесу қорытындысы бойынша сауда экономикалық ғылыми техникалық және әлеуметтік гуманитарлық салалар бойынша ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды